электр энергиясын өңіраралық деңгейде желілер бойынша таратуды жүзеге асыратын кегок ақыға қатысты оның тарифі 2015 жылғы бекітілген 5 жылдық шекті тариф шеңберінде келесі жылдың 1 қаңтарынан бастап 12%-ке өсуі керек еді. Сонымен қатар табиғи монополияларды реттеу комитеті 2019 жылдың 1 қаңтарынан бастап тарифтің өсуін болдырмау және оны қолданыстағы деңгейде 2,4 теңге киловатт-сағат қалдыру туралы шешім қабылдады. Энергетика министрлігі 2019 жылдың 1 қаңтарынан бастап электр энергиясы станциясының көтерме бағаларын төмендету туралы шешімінің негізінде министрлік халық үшін электр энергиясына арналған бөлшек бағын төмендетуді республикамыздың өңірлерінде қамтамасыз етеді. Жалпы республика бойынша жеке тұлғалар үшін бөлшек бағаны болжамдық төмендету 1,7-20,3% аралығында болады.